Жергеппе себу жоғары өнімділікке сеп, қараталдық тихандар қауырт қимылдап жатыр. Бұйылғы меже ауқымды 10 000 гектар жер егеру жоспарда, оның 500 гектары тәтті түбір. Аяулым Сансызбаева көріп қайтты. Был Каратал ауданына 1150 гектар жерге қант қызылшасы себілмек. Шаруалар көктемгі дала жұмыстарына қызу кірісіп кетті. Жаңа маусымға тың күшпен кіріскендердің бірі Мәулен шаруа қожалығы. Еңбеккерлердің дала төсінде жүргеніне 10 күндей болды. Диқандар америкалық жоғарғы сұрыпты қант қызылшасының тұқымын таңдаған. Жергілікті топыраққа жақсы бейімделген, өнімділігі де жоғары. Былтыр әр гектардан орта есеппен 70 центнерден тәтті түбір жинапты. Жылда қылша себіп жүрген жеріміз ғой. Бұрыннан осы бала кезден қылшамен айналысқанбыз. Енді бір 10 гектар жер бар, бары. Былтыр үсік болды, қар болды, біраз сосын үсік кетті біраз жарты қылша. Сосын кейін жүгері септік оның орнына. Биыл мына жерге енді жақсы. Жылдағы жақсы жақсы тұқым ғой енді. Биыл американскийді көрейін деп тұрмыз. Өнімі жақсы деген кейін осы үсікке шыдайды деген кейін осыны себіп жатырмыз ғой. Проблема кішкене кешігін кіріп қалды, тұқым кешігін кіріп келді, соны жерге болып. Уайымда бен сұхот жауынды күтіп тұрмыз, енді вроде глубинасын ұстап жатырмыз, тереңдетіп. Әйтпесе 2 сантиметрге шығаратынбыз, 4-ке салдық. Қаратал ауданында қызылшаның 50% Жолбарыс Батыр округінде себіледі. Бүгінде мұнда 30-дан аса шаруа қожалық 500 гектарға тәтті түбір сеуіп жатыр. Жұмыстың тең жартысы орындалыпты. Өңірде су тапшылығы байқалады, сондықтан жыл санап қан қызылшасын егуге ниеттілер саны сиреп барады, дейді аудандағылар. Бұл ауылдағы проблемалар осы жаңағы су мәселесі болып жатыр. Шаруашылықтардың бәрі кішкене қорқақтап отыр. Жаңа еккенге өйткені жаңа биыл су тапшы болады деп өздеріңіз көріп отырсыздар. Биыл қар аз болды және де Қаратал өзенінде су тапшылығы белгілі болып жатыр. Сондықтан кішкене соныменен 10 күнге жайрақ егіп отырмыз. Жаңа техникалар жоқ. Соны болашақта сол техникалардың бәрін жаңартып біздің қант қылшасын көбейтсек пе деген сондай жоспардар болып жатыр келесі жылдарға. Диқандар сауаттылығы мол өнімге негіз. Шаруа қожалықтары үшін ауыл шаруашылығы дақылдарын өсіру технологиясы, топырақтың құнарлығы, өсімдікті зиянкестерден қорғау, субсидиялау ережелерін түсіндіру мақсатында 3 рет онлайн жүйесіндегі оқу өткізіліпті. Ал ауданда 2000-нан астам шаруашылық бар. Оның 400-ге жуығы қант қызылшасымен айналысады. Облыс жағынан бізге көп көмек көрсетіп отыр. Мынау рынок сбыта дейді ғой. Қазіргі таңда сол көксу заводын бір не завод қылып жасап отыр. Қылшаның бағасын қазір 30 000 теңге тоннаға жасап жатыр. Сондықтан өте жақсы шарттар деймін деп ойлаймын. Адамдармен сөйлесіп отырмыз. Енді көп шаруашылықтар сол су тапшылығы болады деп қорқып отыр қылша егуге. Арпа егіп отыр, көбінесе ана осы өткен күзде көп адамдар шөп тапшылығын көрді. Сондықтан көп қазір ана жоңышқа егіп отыр. Көбінесе сол суды көп пайдаланбайтын культураларды егіп отыр. Дала жұмыстарына мемлекетті қолдау тұрақты. Биыл шаруашылықтарға 1200 тонна жанар жағармай бөлініпті. Қол жетімді, арзандатылып, әр литрі 196 теңгеден беріліп отыр. Айта кетелік, биыл қараталдықтар бас аяғы 10 000 гектар жер игермек. Аялым Сатысбаева, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Қаратал ауданынан.